Ассаламу алейкум, әлеумет, эфирде жаңалықтар. Студияда мен Әлібек Шынтемір, және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Алдымен аңдатпа. Алматыда анасы баласын тас жолға тастап, өзі тасаға барып тығылып тұрған кезде бейнекамераға жазылып қалған. Оның бұндай ақымақтыққа баруына не түрткі болған? Жағдайға куә болып көмекке келген көршілерге ол әйел неге тап берді? Алматы облысында жол апаты болып, 17 жастағы жолаушы қаза тапты. Бесағашта болған қайғылы жағдайдан қанша адам зардап шекті? Қаза болғандар бар ма? Петропавлдағы мәдениет үйі жөндеу көрмегелі жылдар болған. Төбесі түсіп, едені екіге бөлінген ғимаратты жергілікті билік неге байқамай отыр? Құлауға шақ тұрса да, қара халыққа ескертілмеген мәдениет мекемесінде әлі де іс-шаралар өткізіп жатқан рас па? Алматы облысында жол апаты болып, 17 жастағы жолаушы қаза тапты. Оқиға 20 қазан күні түнгі сағат 9-дар шамасында Бесағас кентінде болған. Volkswagen автокөлігінің 21 жастағы жүргізушісі жол жегінде тұрған жүк көлігімен соқтығысып, нәтижесінде бір адам қайтыс болды. Ал жеңіл темір тұлпардың 21 жастағы тізгіншісі облыстық ауруханаға жеткізіліпті. Бұл факт сотқа дейінгі бірыңғай тізілімге Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бап 3-ші бөлігі бойынша тіркеліп, тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Алматылық әйел баласын тас жолға тастап кетіп, өзі тасада тығылып тұрған. Әлеуметтік желілерде тараған видео сол маңдағы бейнебақылау камераларының біріне жазылып қалған. Бейне жазбадан әйелдің баласын үйден алып шығып, жолдың қақ ортасына қалдырып кеткен байқауға болады. Абырой болғанда кездейсоқ жолаушы көріп қалып, баланы көтеріп алған. Дәл осы сәтте азаматша үйінен қайта шығып, ер адамға бас салып баланы сүйрей жөнеледі. Көпшілікті таңғалдырған бұл оқиғаның мән-жайы әлі де анықталып жатыр. Қазіргі уақытта Наурызбай аудандық полиция басқармасы аталған факты бойынша тексеріс жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оның нәтижелері бойынша мән-жайлар анықталып, Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес шаралар қабылданады. Петропавлдағы мәдениет үйінің төбесі опырылып құлады. Төбесінен бөлек едені шіріп, ғимарат төтенше жағдайға жетуге шақ қалған. Ең сорақысы аталған ғимараттың сыртында оның қауіпті екені жазылған тақтайшалар да қойылмапты. Ал қала әкімдігі олқылықтардың пайда болуына мекеменің 10 жыл жөндеу көрмегені себеп деп сылтауратып отыр. Ендігіде облыстық әкімдікке құрылыс жұмысын жүргізуге қаражат сұрап өтінім жіберілген екен. Егер шешім қабылданса, қалалық мәдениет үйі 105 миллион теңгеге жөндеуден өтпек. Бүгін көрдіңіз, балка бізде майысты. Соған қарап біз қазіргі кезде деканы бірге жаптық, жауаптадық. Қазір декада жұмыс істемейді. Экспертиза жасалды. Экспертиза бойынша қазір ПСД істелінді. ПСД қазір экспертиза жатыр. Экспертиза алғаннан кейін біз осы деканы ремонттаймыз. Біздің елімізде қордаланған мәселелердің салдарынан азық-түлік қымбаттап отыр. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев азық-түлік бағасының өсуіне осындай бірнеше мысал келтірді. Сонымен қатар ауыл шаруашылығын субсидиялау мәселесіне қатысты осындай пікір білдірді. Президент бұл әлем нарығында болып жатқан күрделі мәселе екенін атап өтті. Айта кету керек, қазір дүние жүзінде барлық тауардың бағасы шамамен 40-50%-ға қымбаттаған. Как бы мы в оперативном плане эти вопросы не пытались решить. Бұл мәселені шұғыл шешуге қанша тырыссақта жағдайды өздеріңізде көріп отырсыздар. Аталған мәселені жүйелі түрде шешуіміз қажет. Ауыл шаруашылығы саласына қыруар қаржы бөлсек те, азық-түліктің басым бөлігін сырттан аламыз. Өзге елдер субсидияның не екенін де білмейді. Білсе де, дәл осындай мол қаржы бөлінбейді. Бір жағынан адамдарды босаңсытып жібердік. Екінші жағынан сыбайлас жемқорлыққа жол беріп алдық. Бұл мәселемен түбегейлі айналысу керек. Мен үкіметке ауыл шаруашылығының жаңа министріне міндет жүктедім. Алматыда коронавирус жұқтырғандардың саны азайып келеді. Бұл туралы қаланың бас санитар дәрігері Жандарбек Бекшин мәлімдеді. Бұған дейін жаз мезгілінде күніне 1700-ге жуық адам сырқаттанса, бүгінде бұл көрсеткіш 312 науқасқа төмендеген. Осылай мегаполисте эпидахуалдың тұрақталуы инфекциялық стационарда төсек орындардың санын қысқартуға мүмкіндік беріп отыр. Одан бөлек жедел жәрдемге түскен жүктемеде біршама жеңілдеді. Бірақ қалалық санитар дәрігердің мәлімдеуінше, індет әлі де жастар мен балалар арасында бәсеңдемеген. Ал көп жұқтырған жер қоғамдық орындар екен. Қазіргі уақытта жұқтырудың негізгі орындары ол
сауда объектлері, олар 35% құрайды, 10% сол базарларда жұқтырып жатыр. Қоғамдық көлікте 24%, отбасылардағы байланыстарда 20%. Сырқаттанушылықты одан әрі төмендеуді қамтамасыз ету мақсатында тағы да халықты жедел вакцинациялауға және қоғамдық орындар мен қоғамдық көліктерде бетпе режимін сақтауға шақырамын. Сондай-ақ, бүгін еліміздің бас мемлекеттік санитарлық дәрігер Ерлан Қиясов Pfizer екпесімен егеу тәртібіне қатысты қаулы қабылдады. Қараша айының соңына дейін елге 4 миллион доза жеткізілген соң вакциналау тек ерікті түрде жүзеге асады. Мәселен, оқушыларға тек ата-ананың рұқсатымен салынса, аяғы ауыр әйелдер жүктіліктің 16-шы аптасынан 37-ші аптаға дейін егілу қажет. Бірақ вакциналау кезінде ковидқа немесе антиденеге сынама жасалмайды екен. 37 привычных пунктов. Алдағы уақытта қала бойынша жұмыс істеп тұрған 137 егу пунктінде Pfizer вакцинасын егу жұмыстары жүзеге асырылады. Ең бірінші кезекте 12 жастан 18 жасқа дейінгі мектеп оқушылары егіледі. Ал бұл тізімде мегаполистегі 174600 бала тұр. Екінші кезекте бала емізетін 67000 әйел мен 20500 аяғы ауыр келіншектерге салынады. Президент заңсыз ереуілге шығатындарға ескерту жасады. Бұл мәселені мемлекет басшысы Қазақстан халқы ассамблеясының кеңейтілген отырысында көтерді. Өз сөзінде ол аналардың қоғам алдында жауапкершілігін терең сезіну керектігін айтты. Қасым Жомарт Тоқаев масылдықты өзекті қоғамдық тіпті саяси проблема деп атауға болатынын жеткізді. Мы приняли очень хороший закон о мирных собраниях. Біз бейбіт жиналыстар туралы өте жақсы заң қабылдадық. Кім не айтса да, бұл демократияны дамыту жолындағы маңызды қадам. Бейбіт жиналыстар мен демонстрацияларға ешкімде кедергі келтірмейді. Онда бәрі жазылған, ресми рұқсат алуға жет. Бұл жиналыстар демонстрациялар хабарландыру режимінде де өткізіле алады. Бірақ осынау болмашы талапты кейбір азаматтар бұзуға болады деп есептейді. Осы тектес әрекеттерге құқықтық баға беріледі. Бас прокуратураның міндеті азаматтарымызға осы заңды түсіндіруді жалғастыру. Ал барлық құқық қорғау органдарының міндеті қоғамдық тәртіпті заңнамамызға сәйкес қолдау. Бұдан бөлек алқалы жиында бейбітшілік пен келісімді нығайту үшін азаматтық қоғам институттарын барынша қолдау керектігі де сөз болды. Өйткені ұлтаралық бірлік тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында шешуші рөл атқарады деп атап өтті президент. Сондай-ақ, этносаралық қатынас саласында өңірлік құрылымдарды мамандармен қамтамасыз етуге де баса назар аудару керектігі айтылды. Бұл ретте мемлекет басшысы қоғамдық келісім мекемелері қызметкерлерінің жалақысын көбейтуді тапсырды. Әрі республикалық аналар кеңесінде жан-жақты қолдау көрсеттік деп айтты. Қазақстан халқы ассамблеясын одан әрі дамыту. Ассамблеяның қоғамдық құрылымдары ауқымды этносаралық коммуникацияға жол ашуы керек. Республикалық аналар кеңесінің құрылуы осы бағыттағы маңызды қадам. Бұл кеңес еліміздегі бірлік пен татулыққа негіз болып отырған құндылықтарды жастардың санасына сіңіруге атсалысады. Халқымызда отан отбасынан басталады деген аталы сөз бар. Ұрпаққа отбасында дұрыс тәрбие беру керек. Айрықша маңызды міндет. Қазақстан халқы ассамблеясы кеңесінің кеңейтілген отырысын алматылық қоғам белсенділері де тыңдады. Жиынға республикалық этномәдени бірлестіктердің жетекшілері мен мәслихат депутаттары қатысты. Сарапшылар президент көтерген мәселелерді тыңдап, қоғам тыныштығын сақтау маңызды екеніне тағы назар аударды. Жиналған қауым мемлекеттің әлеуметтік экономикалық тұрғыдан табысты болуы халықтың бірлігіне байланысты деген пікірде. Біздің қоғамды жалпы тәрбиешілердің негізгі сол аналар ғой. Адам баласы дүниеден бірінші дүние есігін ашқан кезде ол ана деген медреседе оқиды және ана деген тәрбиешінің тәрбиесін алады. Сондықтан ананың рөлі қазіргі таңда қоғамның тәрбиелеуіне орасан зор екені баршамызға белгілі. Осы тақырыпта өте жақсы баяндамалар жасады қазіргі таңда. Сондай-ақ, ассамблеяның ана тілімізді дамытуда маңызы зор. Ел президенті этномәдени бірлестіктер мен достық үйлерінің жанындағы қайырымдылық ұйымдардың мемлекеттік тілді үйрету орталықтарының жұмысына жағдай жасау керектігін айтты. Қазақ тілін және үкімет тілін әлгі халықаралық этносаралық тілге айландыру жайында өте жақсы сөздер айтылды. Бізде әлгі қазақ тілін меңгеру, таза мен білу группаларымыз ашылған, онда біздің мұғалімдеріміз жұмыс істейді.
Наурызбай ауданында нашақорлықтың алдын алуға бағытталған семинар өтті. Жиынға ведомствоаралық штаб мүшелері мен дағдарыс орталығының өкілдері қатысты. Тренингтің мақсаты мемлекеттік органдар мен қоғамдық ұйымдар арасындағы өзара іс-қимылды жақсарту. Айта кетейік, бүгінгі таңда қоғамда есірткіге тәуелділік өзекті мәселелердің біріне айналған. Әсіресе жасөспірімдер арасындағы синтетикалық есірткіге әуестік кең етек жайып тұр. Енді бүгін ұйымдастырып отырған шара нашақорлықтың алдын алу бойынша өткізіліп отыр. Арнайы комиссия жиналып, біз бүгінгі күнде үкіметтік емес ұйымдармен бірігіп отырып, аудандағы жастардың арасында нашақорлықтың алдын алу. Бүгінгі күнде білесің, нашақорлық тек қана ол нашақорлық емес, оның қатар соған теңестірілген әртүрлі заттар. Оның ішіндегі спайс дейді, аднараскі дейді, сондай әртүрлі заттарды жастарға түсіндіру. Енді остро актуально среди молодежи. Жастар арасында қазіргі таңда нашақорлық мәселесі белең алуда. Әсіресе соңғы кездері қолжетімді синтетикалық есірткілер жастар арасында үлкен қолданысқа ие. Сол себепті бүгін әртүрлі секторлардан ата-аналар, білім беру, медицина өкілдері жиналып, Наурызбай ауданының аумағында нашақорлыққа күрес серіктестігін құрғалы отырмыз. Менің таңдауым, менің болашағым. Дәл осындай атаумен Алматы автомеханикалық колледжінде тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай мерекелік шара өткізілді. Үш бөлімге саятын мерекелік концертке еңбек, тыл ардагерлері мен қариялар қатысты. Тақырыпты толығырақ тілші жалғастырады. Тәуелсіздік ең басты құндылығымыз. Ол ата-бабаларымыз аңсаған азаттықтың тұғыры нығая түскен, әйгілейтін, маңызды белес. Тәуелсіздіктің жетістіктерін ту ететін бұл шараға колледж табалдырығын ендаттаған бірінші курс студенттері қатысып отыр. Білім алушылардың өз мамандықтарына деген қызығушылығын арттырып, қиындығы мен қуанышы, дағдарысы мен дамуы алмасқан 30 жылдағы жетістіктерді жастарға өсиет ету басты мақсатымыз, дейді шара ұйымдастырушылары. Бұл шараны өткізу мақсаты осы жастарды осы біздің ардагерлермен кішкене теңестіріп, ол ардагерлер кішкене өздерінің айтатын сөзін айтып, бағдар берсе деген бағытпен өткен іс-шара жақсы үлгі алып отыр деп ойлаймын. Біздің студенттерге өзінің мамандықтарының тек қана Қазақстан деңгейінде емес, әлемдік деңгейде маңыздылығын түсіндіру. Және әлемдік деңгейде қазір Біріккен Ұлттар Ұйымы, ЮНЕСКО деңгейінде маңызды мақсат болып есептелген техникалық және кәсіптік білім беру. Салтанатты шараның үшінші кезеңінде студенттер қарияларға өз өнерлерін паш етіп, мерекелік көңіл күй сыйлады. Сонымен қатар ақсақалдар жас буынға өткеннің өнегесі мен болашаққа артқан үміттерін жеткізді. Баталы қариялар мен көреген ақ жаулықты әжелерімізді қадір тұтып, студенттердің ата-аналары ардагерлерге арнайы дайындалған сый сияпаттарын табыс етті. Қоян қолтық балалар мен мына үлкен адамдар жұмыс жасау керек. Патриоттық сана сезім ол жай келе қалатын дүние емес. Енді Әл-Фараби бабамыз дұрыс айтқан, тәрбиесі берген білім адамзаттың қашауы деп. Ең бірінші үлкен адамдар мейтірім қойсы осы тәлім тәрбиені өздері үлгі болып, мейтірім қой қазақтар айтады ғой, алғарба қайда жүрсе, соңғарба солай жүрттіп, сол сияқты ең бірінші біз жол көрсетуіміз керек. Тәуелсіздік таңбасы таста, қаны қара жердің тамырында жатқан құдіретті сөз. Тәуелсіздік ащы термен келген тәтті жеңіс, ата баба аманаты. Сол аманатты сақтау өскелең ұрпақтың басты парызы, өйткені болашақ жастардың қолында. Таңгелия Сіркепова, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы. Алматыда қабілет қызмет жобасы басталады. Аталған жоба мектеп жобасындағы балалардың зияткерлік қабілетімен қай кәсіпке икемдекенін анықтауға мүмкіндік бермек. Ол үшін оқушылар арнайы тесттен өтеді. Кейін тест нәтижесіне сәйкес психолог мамандармен кеңес алады. Осылайша мамандық таңдауда екі ойлы болып жүрген балалар өз бағытын айқындай алады. Қызмет тегін және 10 мен 11 жастағы оқушылар үшін қолжетімді. Ал жобаны ұйымдастырушылар алдағы уақытта мүмкіндікті кеңейтетінін айтып отыр. Нәтижесінде кез келген жастағы мектеп оқушылары тесттен өте алатын болады. Тестілеу ерікті, әр атана өзі ерікті түрде баласын тестілеуден өткіземе өткізбейме өзі шешеді. Тестілеу бірінші кезекте онлайн форматта өтеді. Бұл жерде барлық жағдай атана мен баланың ыңғайына қарай жасалып қойған. Егер де ондай интернет не болмаса, компьютер, смартфон жоқ жағдай болса, өңірлердегі немесе осы Алматы қаласында бізді айтатын болсақ, дарын орталығында қабілет қызметіне келіп сол жерден де өтсе болады. Тарихшы және оның заманы. Бүгін Алматыда осындай атаумен жарық көрген кітаптың таныстырылымы болды.
Ғылыми жинақ президент архивінің қор құрушысы Манаш Қозыбаевтың туғанына 90 жыл толуына арналып отыр. Отандық тарихтың алпауытына арналған іс-шара мемлекеттік мұрағат ғимаратында өтті. Жиында оның еңбектерінің көрмесі ұсынылып, белгілі ғалымдар мен қоғам қайраткерлерінің қатысуымен ғылыми конференция ұйымдастырылды. Айта кетейік, тарихшы Манаш Қабашұлының еңбектерінің арқасында Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Мағжан Жұмабаев сынды алаш азаматтарының есімі қайта жаңғырған еді. Тәуелсіздік бұл кісінің шабытының ашылған жылдары десек те болады. Өйткені дәл осы жылдарда 80-ші жылдардағы қайта құру жылдарынан бастап ұлт тарихының ақтаңдақ беттерін ашуда сол істің бастаманың бастауында академик Манаш Қабашұлы тұрды. Тарихты адам арқылы көрсету осы манекенің тұсында бұрын соңды болмаған дәрежеге көтерілді. Манекенің ықпалымен тәуелсіздіктің алғаш жылдарында ұлттық тарих жылы, қуғын сүргін құрбандарын ақтау жылы, еске түсіру жылы, осындай іргелі-іргелі науқандар, іс-шаралар жүзеге асты. Оның бәрі де мәнекенің тікелей қатысуы бар. Қымбатты көрермен, айта кеткен жөн, халық санағынан онлайн өту мүмкіндігі қайта қолжетімді болып отыр. Санақтан онлайн өту мүмкіндігі тоқтатылған соң еліміздің барлық өңірлерінен, әсіресе қалалардан онлайн санақ функциясы мерзімін ұзарту туралы көптеген өтініштер түсе бастады. Осыған байланысты санақ.gov.kz сайтында онлайн сауалнама функциясы қайта қосу туралы шешім қабылдады. Санақ сауалдарынан арнайы санақ.gov.kz сайты eGov порталы арқылы тіркеліп, немесе айту мобильді қосымшасы арқылы жауап беруге болады. Онлайн өту мүмкіндігі халық санағы аяқталғанға дейін қолжетімді болмақ. Ұлттық статистика бюросы 10 жылдықтың маңызды шарасына атсалысуға шақыра отырып, халық санағына қатысқан азаматтарға алғыс айтып отыр. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмам. Кешкі жаңалықтарда кездескенше.